Кітаптар болмаған үй жаны жоқ адам сияқты. Армысыздар құрметті көрермен, кітап сүйер қауым, оқырман, жоба қатысушылары. Республикалық оқуға құштар мектеп жобасы аясында Түркістан облысы адами әлеуметті дамыту басқармасының білім беруді дамыту орталығы оқуға құштар мектеп жобасы аясында кітапхан кітап оқу сайысының 25-ші апталық шарамын бастағалы отыр. Жобамызда осыған деген тарихи шығармалар, мемуарлық, ғұмырнамалық, эссе хамсалар, ірі көлемді, орта көлемді әңгіме жанрлар, повестер құралған болатын. Дәл бүгін сол бізбен біз алдарыңызда бүгінгі қатысушыларымызды таныстырамыз. Ең алғашқы болып Шардара мектеп лицейінің көркем еңбек пәні мұғалімі Тоқсанбаев Санжар. Қорғайтын кітабы Эрнест Хемингуэй, туындысы Теңіз және Қария кітабы. Екінші қатысушымыз Бопышев атындағы жалпы орта мектебінің кітапхана меңгерушісі Мұнбекова Бибі Фатима. Қорғайтын кітабы Мұхтар Мағауин, Әйел махаббаты. Үшінші қатысушымыз нөмірі 72-ші жалпы орта мектебінің ағылшын тілі пәні мұғалімі Төлен Жансая. Қорғайтын кітабы Серік Сағынтай, Қарға әңгімесі. Төртінші қатысушымыз Жаңаталап шағын жинақты жалпы орта мектебінің орыс тілі пәні мұғалімі Қалмұдинов Бақтияр. Қорғайтын кітабы Естай Мырзахметұлы, Медет романы. Бесінші қатысушымыз Әшіров атындағы жалпы орта мектебінің ағылшын тілі пәні мұғалімі Байбекова Айнұр. Қорғайтын кітабы Төлеген Қажыбаев, Қан кешу шығармасы. Құрметті қатысушылар, регламент уақыты 5 минут. Ендеше біз сайысымызды бастаймыз. Сөз кезегі Тоқсанбаев Санжар ағайға. Санжар ағай, осындасыз ба? Иә. Саламатсыздар. Бастай берсем бола ма? Да, бастай беріңіз. Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар. Мен есімім Тоқсанбаев Санжар. Мен бүгінгі қорғайтын кітабым Эрнест Хемингуэйдің Қария және теңіз тақырыбы. Осы тақырып аясында бір минут жаныңызда адам отыр ма, немесе телефон қосылып тұр ма? Сізден қосарлы дауыс шығып тұр қазір. Иә, қасымда адам бар. Осы бүгін қозғалатын тақырып осы теңізшінің өмірбаяны. Ең алғашқыда бұл оқиға осы Куба жағалауындағы Сантьяго және де Маравин деген жас жігіттердің арасында басталады. Оқиға барысында... Кешіріңіз, қасыңыздағы наушник пен немесе сыртқа шығып кеттіңіз, сізге кедергі жасап жатыр қазір. Звугын өшірсін болмаса. Бұл тақырып аясында теңізшінің оқиғасы баяндалады. Ол теңізші өзінің өмірлік жолында мысал ретінде өмірін балық аулауға арнаған өзінің өмірлік болмысы, өмірлік маңызы осы теңізбен және балықшылық айналысу болған тұғын. Және оның қасында ең алғашқыда осы оның қасында шәкірті Маралинмен бастайды. Бұл Маралин деген жігіт оның қасында шәкірті болып жүрген кезде оған әкесі сен осы қарияның қасында жүрме, өйткені ол жол болмақшы деген атқа ие болды. Өйткені ол 84 күні бойы теңізге шығып жүріп, ешқандай несіз осы теңізге шығып жүрген кезде балықсыз қайтып, сол үшін халықтың арасында неге болған, жол болмақшы деген атқа ие болған. Балықшы өз келесі жол шыққан кезде балыққа мен Гольфстримнің ағысынан Армен қарай осы Флорида бұғазына қарай барып балық аулаймын деп шешеді. Сол балық аулауға шыққан кезде бұл жерде ол балықшы өзінің бірінші қармағын тастаған кезде оған кішігірім балықтар түсе бастайды. Армен қарай екінші, үшінші қармағын тастаған кезде оған ірі балық түседі және оның тартысы әдеттен қарағанда күштірек болады. Және тартысы жай ғана күштірек емес, өте сұрапыл. Және де балықтың көлемі өте үлкен екен түсінген қария, бұл жолы маған өте үлкен жақсы балық түсті және бүгін мен жолым болды. Және мен бұл жолы қапыда қалмай, өз еліме өніммен және жеміспен қайтамын деп есептейді. Және де осы жолында ол әрмен қарай осы сыртқа шықпаған балықтың көлемін білмегендіктен күтіп отырады. Алайда балықтың күші өте үлкен болғандықтан өзімен бірге қайықты әрмен қарай тартып әкетіп қалады. Тартып әкеткен балықтың күштілігіне мән берген, сұрапылдығына мән берген қария бұл
Бұл сынақ ұзаққа созылатын түсінетті. 2-3 күн, 1-2 күн, 1 күн, 2 түн жүрген кезде, 2 күн, 2 түн жүрген кезде әрмен қарай балықтың сыртқа шыққанын күтіп отырады. Өйткені балық сыртқа шыққан балық ішіне ауа толтырғаннан кейін қайтадан ненің ішіне түсе алмай қалады. Теңіздің тұңғиығына қарай түсемейді. Өйткені сол себепті ауаны теңіздің сыртында жүруге тура келеді. Сол кезде мен оны найзамен қадап өзімен бірге алып кетемін деп шешеді. Алайда осылай ұзақ жүрген кезде күндердің бір күнінде оның есінде жастық шағы түсе бастайды. Жастық шағында ол жай ғана қария емес, жастық шағын кезде ол теңізшілердің жүрген кезде өте білекті жігіт болған және өзінің қасындағы басқа қара нәсілді жігіттің қасында олар неге отырады, бәсекеге отырады. Мен сені жеңемін немесе сен мен жеңесің. Және де бұл жерде олар бір-біріне дегенде нағыз мықты бәсекелес болып шығады. Бір тәулік бойы екеуі қол күресе бастайды. Қол күресіп жүрген кезде екеуінің ішінде біреу қара нәсілді жігіт бір тәуліктен кейін ей болды, біз тепе-тең болдық деген кезде Сантьяго жоқ, мен соңына шығып күресемін деп шешіп өз жігерімен алып қояды. Ақырында ол қол күресіп жеңеді. Сол себепті егер мен жастық шағымда осындай жігерлі болсам, неге осы қарт кезінде мен осындай менде осындай не жігер жоқ деп шешіп, мен осы балық мен қолымды жіппен жарақаттаса да мен әрмен қарай мен бұл балықты аулаймын деп мен шешеді. Әрмен қарай осы балық әрмен ары бері қайықты шайқай жүріп өз сұрапылдығын қанша жақтан көрсетсе де Сантьяго рухы түсіп кетпей әрмен оны тартып тартып оны әптен шаршатып оны шаршатып уақытыңыз аяқталды, шығармаңызды қорытындыласаңыз. Рахмет. Бұл енді оқиғаның барысында мен нақты ұққаным, әрқашан да кез келген жерде сен қанша жақтан қиындық болса да сен оған тойтарыс беріп рухың түсіп кетпеуге маған осы кітап үйретті. Және балалар бұл кітапты оқу арқылы соңына шығып күресуге және де өмірде белгілі бір мақсат қойып соған жетуге үйретті десем. Рахмет. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сізге сұрағымды қойсам, шығарманың қайтысы сізге үлкен ой салды? Мен үшін ба? Бұл оқиғаның барысында Сантьяго ең алғашқы оқыған кезде өзінің жігерлігімен және де өзінің өмірлік әрқашанда позитивті көзқараспен өмірге деген осындай жақсы көзқараспен қарайды және кез келген қиын сәттерде күресе біледі. Алайда жас келе өсе келе мен екінші мәрте, үшінші мәрте бұл кітапты оқыған кезде бұл кітапта жай ғана табиғатпен немен күресу ғана емес, және де оған қоса бұл жерде үлкен философиялық ой жатқаны таңғалдырды. Өйткені Сантьяго алысқа деген балықты мақсат қойып соған әрмен қарай күресіп жүріп ақиқатты іздейді. Алайда шынайы ақиқат әрқашанда оның қасындағы адамдарда және шынайы бақытты қасындағы адамдардан табады. Және алдамшы мақсаттың арқасына ілесіп кеткен түсінеді. Ақырында ол өз білімін жас балаға моралинге берем деп шешеді. Сол себепті бұл жерде маған ұнаған жері ол ұстаздық жолға түседі соңында. Маған сол жер ұнады. Түсінікті, рахмет. Санжар ағай, арамыздан ажырамаңыз. Келесі сөз Мұңбекова Фатима апайға береміз. Ибо Фатима апай, осындасыз ба? Я осындамын. Бастай беріңіз. Саламатсыз ба, құрметті кітапхан жобасы. Мені бүгін қорғайтын кітабым Мұхтар Мағауиннің әйел махаббаты. Әйел махаббатының негізгі басты кейіпкері Зия. Зия мен Бәтима бір мектепте оқып бой жетеді. Содан екеуі екі қалаға оқуға түсіп, Зия мед институтта оқиды, және де сол мед институтта оқи жүре екеуі 10 жылдан арада кездеспей кетеді. Екеуі тек хат арқылы хабарласып отырады да 10 жылдан кейін Зия жаңағы Бәтиманы іздеп келеді. Бәтиманы іздеп келген кезде екеуі құшақтаса отырып қандай уақытында қандай әдемі едік біз, көрдің бе қандай бес биенің сабасындай үлкен келіншек болдық, міне отбасымыз бар дейді. Зия, сен саған айтып жатқан жоқпын, сен әдемісің дейді Зияға қарап. Сен әлі де сол қалпында сұлусың дейді.
Şüde oturup, iki uşa işe oturup, bılay etadı, Batima. Bir oyunda şürgen oy var edi onun. Sen nege arslanla jastın, deydi. Tağı da arslanda alıp geldin be aldıma, deydi. Jok, sen onu eş uaqta unutpaysın. Sen uaqtında xat jazgan kezde, men baxtımı taptım, men öte baxtta elmin dep jazgan edim goy, deydi. Sen nege arslanmen ajastın, deydi. Koymay koydun goy, kel kurbum, men senin eşkinde neni jasırmaymın, deydi. Sol aytıp beredi. Кейде дейді Короленконың соқыр музыкант көзіне ұқсайтын, біздің қыздардың бірі оның көзі өлген адамның көзі сияқты дейді. Кей кезде жылт етіп көзінен от ойнайтын дейді. Сол кезде медресте оқып жүрген кезде олардың жаңа көркем өнерпаздар үйірмесіндегі ағай ауырып қалып консерваториядан Төлеген деген жігіт келеді. Сол Төлеген оған өлең үйретеді. Бір күні жаңа Төлеген өлең жазып келіп, былай айтады. Зия, сен мына өлеңді айтшы, дейді. Зия ол өлеңді жақсы айтып шығады. Сол кезде, сол күні Төлеген оны кинотеатрға алып шығады. Кинотеатрға алып шыққан кезде Алматының әдемі ауасы, қар жауып тұр, екеуі махаббатқа толы өмір басталады. Бірақ жаңағы сол неғаған кезде, көшеде кетіп баратқан кезде Төлеген оны құшақтай алып ерінен сүйеді. Сол кезде Зия балқып бара жатып, жоқ, неге бұл өнер адамдары сондай, қыздардың бәрі сондай дейма деп есін жиып алып, жаңаға өзін жиып алады да Төлегеннен қашықтай береді. Қашықтай берген сайын оның махаббаты күшейе береді. Бір күн сол Төлеген келіп кетіп жүрген кезде арада біраз келмей қойып Арстан деген жігітті кездеседі. Арстан жаңағы өте спайы және қыздың көңілін қалай табатынын білет. Соны біле тұра бір күні екеуін бір кездесуге шақырады. Кездесуге шақырған кезде әшейінде кешігіп келетін Төлеген сол күні ертерек келеді. Бірақ жаңа Арстанның қолығына сала отырып Зияны сол жерден жаңағы Төлегеннің алдынан бұл ханым, менің ханым менімен кездесуге шығады деп алып кетеді. Содан Төлеген көрінбей кетеді. Төлеген бір күні хат алып келеді. Хатында былай жазады. Дүниеде сірә сендей маған жар жоқ. Саған жар менен артық табылса да, сорлы асық сарғайса да, сағынса да, жар тайып, жақсы сөзден жаңылса да, шындайды риза болып жар ісіне қорлықпен мазағына табылса да деп Зияға хат тастап кетеді. Зия біраз күтеді оны, күткенмен жаңағы Төлегені келмейді. Өзінің қателік жасаған, махаббаттың үстінде ойын болған, қатты жаңағы өзі өкініп Төлегенді іздей бастайды. Төлегенді іздеп барса Төлеген бұл жерде бір қыздан сұраса айтады, Төлеген қайда? Оқуын тастап кеткен дейді. Оқуын тастап кете отырып жаңағы қай жерін сұрасам болады дейді. Сол жерде 7-ші бөлмеге барыңыз дейді. 7-ші бөлмеге барса, ол Новосибирск жақта бір ағайын туыстарының үйіне кетіп қалған дейді. Бірақ Төлегеннің ешкімі жоқ еді. Әкесі қайтыс болып кеткен жетім бала тұғын. Апай, уақытыңыз жарамды. Шығармаңызды қорытындысаңыз. Енді бұл жерде Төлегенді күте-күте Арыстанға тұрмысқа шығады. Тұрмысқа шыққанмен бір күні жаңағы оқуын бітіріп жүрген кезде бір жаңағы жаңа балансан қасынан өтіп баратса, біреуі өлең айтып жатыр, біреуі жаңағы неше түрлі қылықтар істеп жатыр, сөйтсе көзіне оттай бір жігіт басылады. Сол жерде оттай басылған жігіт Төлеген болып шығады. Сол жерде бір күн үйінде қатты ауырып жатып келіп, жаңағы бас дәрігерден сұраса айтады, иә, Төлеген еді. Бұл кісі бүгін азанда қайтыс болды дейді. Сол кезде жаңағы өзінің өмірінің ойран болған, жаңағы бірақ айтады, мен дейді, Арыстанмен қатты ұрысып қалып, мен Төлегенді өзім барып жерлеймін деп жерлейді, және де Арыстаннан кетеді. Бұл жерде жаңағы өзінің махаббатын өзі жер қойнына апарып тапсырады, өзі Арыстаннан кетіп қалады. Рахмет, екі сізге сұрақ.
Бұл шығарманы жазудағы негізгі идеясы қандай автордың? Кейіпкерлер тағдыры арқылы не айтқысы келіп тұр автор? Кейіпкерлердің тағдыры негізі жаңағы махаббат бұл жерде. Ең күшті рөл ойнап тұр. Жаңағы сол өмірі жаңағы арыстанға неше жыл тұрмысқа шықпай жүреді бұл арыстан төлеген түкті. Бірақ төлеген жаңа келмеді ғой. Өзі ауырып жатты. Сол кезде жаңағы амалының жоғынан арыстанға тұрмысқа шыққан еді. Бұл жерде кімнің зияның махаббатқа зияның төлегенге деген махаббаты басым болып тұр. Түсінікті, рахмет. Арамыздан ажырамаңыз, Фатима апай. Келесі қатысушымыз Төлен Жансая. Жансая апай, осындасыз ба? Саламатсыздар ма, я осындамын. Сәлеміңіз. Сәлеметсіздер ме? Мен 72-ші жалпы орта мектебінің ағылшын тілі мұғалімі Төлен Жансая. Бүгінгі кітапқан сайысына таныстыратын кітабым Серік Сағынтайдың «Қарға әңгімесі». Таза мінсіз асыл сөз, шер толқытса шығады деген сөз бар. Серік Сағынтайдың әрі әңгімесі ол шер толқытқан соң жазылғаны анық. Серік Сағынтайды оқыған әрбір адам жастар қаламынан әлсін-әлсін кездестіретін қораш тіркестер мен қисынсыз сөйлемдерді таппайды. Әңгіме қарға жайында болады жалпы. Лирикалық кейіпкер өзінің көкесінің шемішке алқабына тыныштық бермеген қарғаларды жазалау оқиғасын айтады. Өзінің көкесінің қабыл деген досы қарғалардан қалай құтылу керек жолдарын өзінің досына үйретеді. Онда ол қарғаларды шегемен тіскілеп, даусын магнитофонға жазып, сол үннен қарғалар бұл алқапқа жоламай кетеді деген бір жауыздық айтады. Осы оқиға арқылы автор адам баласының қатыгездігі мен бала психологиясын тамаша жеткізіп беріп кеткен. Осы тозақы дауыстан үрей ұшқан бала осы шығарманың ішінде былай дейді. Қолыма қалай үлкен белгісіз бір қисық шегемен менде бір бейбақты піскілеп жатыр екен дейді. Сонда автор бұл жерде айуандық пен қатыгездіктің жұқпалы екенін осы жерде жақсылап суреттеп берген. Сол кезде осы оқиғаның барысында құлағымда тозақтың үні, қарғалардың өлдім-өлдім, қарғыс тіледім деген сияқты дауыстары келеді деп автор сол жерден қарғалардың жылағанын әдемі сипаттап көрсетіп береді. Бұл қарғалар 300 мың жыл бұрын бойына жинап келген қаралы қарғыстарды қарғалардың жүрегінен осы жерде атылады. Және тозақтың бар тұрғыны арқалаған, ақырған ажалзары осы қарғалардың үнінен төгілетіндігін әдемі көрсетіп беріп кетеді. Жазушы кейіпкерлерді бұл әңгіменің ішінде тәппіштеп суреттеп жатпайды, бірақ кішкентай штрихтар арқылы бар болмысын түсіндіріп береді. Мысалы, ол жердегі көкесінің, басты кейіпкер көкесінің жетер деген бір айқайы, немесе осындай қанды оқиғадан кейінгі сүйретіліп бара жатқаны біраз жайттан қартады. Және де бұл қылмысты, осындай қанды қырғысты ұйымдастырған және сол қылмысты ерлікке балаған қабыл досының жарты тон, жарты әрекетінен ақ адамдық құны белгілі болады. Одан әрі автор бұл жерде елеусіз ғана бір жылдан кейін осы көкесінің жалғыз ұлы суға кетіп көз жұмғанын жеткізеді. Бірақ бұл жерде қарғысатты, қарғалардың қарғысатты деген бірде бір ауыз сөз жоқ, бірақ оқырманның көңілінде дәл солай болғаны сондай сенім қалады. Бұл қортындысында, бұл әңгіменің қортындысында осы шемішке алқабы сары есік алабында қарға тұрмақ құс атаулысы жоламай кетеді. Және де көкесінің шекілдеуік майын шығаратын шағын зауыт іске қосылады. Бірақ та оның жалғыз баласынан айырылғаннан кейін жалпы әңгіменің түйіні Құран кәрімдегі Мәйіда сүресі шертетін ескі аңызбен аяқталады. Бұл сүреде Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның оларға Адам ғалейхиссаламның екі ұлының әңгімесін шынай түрде оқы дейді. Яғни ол жерде екі ұлы Әлім мен Қабыл менен Әбіл екеуінің бір-бірінен бауырлар бір-бірін құрбандыққа шалып, сол кезде осы Қабыл өз сыңарын өлтіріп қойып, соны
не істерін білмей көтеріп жүрген кезде Алла Тағала оған туысының өлігін жасыруын көрсету үшін жіберген қарға жерді қаза бастаған кезде бұл жерде әттең маған не болды туысымның денесін көмген қарға құрлы бола алмадым ба деген өкінушілік болады. Осы немен аңызбен аяқталады. Жалпы қарға әңгімесі сол даналық пайымен үндес 18 мың ғаламға біз жауапты болғанымызбенен оның жазалаушысы біз емес екенімізді меңзейді. Және әңгіменің соңына қарай мен түйгенім жақсылық жасасаң да, жамандық жасасаң да ол оның қайтарымы болады деген өзімде бір сондай пайым ой қалды. Аяқталды, иә. Ойыңызды қорытындылай беріңіз. Адамзаттың барлық кездегі қатыгездігі туралы неге біз сондай болдық екен деген осындай автордың жан күйзелісінен кейін қарға бұл әңгіме жалпы адамзаттық пәлсапалық ойларға жетелейтін бір әңгіме және оқуға тұрарлық әңгіме деп мен есептеймін. Рахмет. Енді сізге сұрақ, егер сіз автордың орнында болсаңыз, кітаптың атын қалай атар едіңіз? Қалай ойлайсыз, автор неге қарға деп атады? Басыз қандай ұсыныс? Себебі бұл кітапты қарға деп атаған себебі өзі әңгіменің өзі қарғалар туралы және сол 300 жыл бұрын жүретін өмір сүретін қарғалардың осы өзінің бойына ескі нені жинап жүрген қарғаларға жасаған қатыгездіктен кейін олардың қайтқанын барлығында көрсетіп отыр. Жалпы әңгіме қарға туралы болғаннан кейін қарға деп атаған. Ал егер де мен осы шарманы жазатын болсам, білмеймін енді. Сізге жарайды, рахмет. Арамызда жарамаңыз. Келесі қатысушымыз Қалмұтенов Бақтияр. Бақтияр ағай, осындасыз ба? Микрофоныңызды қоссаңыз. Осындамын. Ха, бастай беріңіз. Саламатсыздарма, құрметті кітап сүйер қауым. Мен бүгін қорғайтын кітабым Естай Мырзахметұлының «Медет» атты романы. Бұл романда бас кейіпкер Медет Айдынғалиев және бұл романда Медет пен Айнұрдың махаббаты жайында баяндалады. Медет Айдынғалиев заводта жұмыс атқарады, кешкісін ол оқуын жалғастырып жүреді. Арада Айнұр екеуі кездеседі. Келесі кездесуде қайтып жатып, олар бір сұмдық оқиғаға оқиғаның куәсі болады. Үш жігіт Дариға атты есімді қызды намысына тимекші болған кезде Медет оларға араша түсіп, ол қызға араша түсіп, үш жігітпен алысады. Нәтижеде көкірегіне пышақ соғады, белінен соққы, қатты соққы тиеді, ауруханада ұзақ уақыт емделуге тура келеді. Емделу нәтижесінде дәрігерлер араша түсіп аман алып қалады, бірақ ол Медет мүгедектер арбасына таңылып мүгедек болып қалады. Оның жұмыс жайынан заводтан Медетке отбасына үй беріледі, сол үйге ауруханадан шығып достары алып барады. Медет жастайынан әкесі өскен болатын, анасы Асыл, қарындасы Зейнеп үшеуі. Сол қиыншылықтарға қарамастан Медет өз оқуын жалғастырады. Оқу орнынан мұғалімден келіп тапсырмалар беріп, оқуын ары қарай жалғастыра береді. Айнұрмен кездесіп отырады. Айнұрды Медет ауруханада жатқан кезде Құлжабай есімді жігіт Айнұрға сырттай ғашық болып қалады. Ол үйіне келіп өзінің жездесі Нұрғабыл мен әпкесі Ақбалаға қайтсем де мен Айнұрға үйленемін деп өз ойын айтады. Нұрғабыл мен Ақбала Айнұрдың ағасы мен жеңгесіне Ердем мен Мәржабияға келіп танысы оларды қонаққа шақырып сый сияпаттар беріп олармен екі отбасы арасында қызық байланыс басталады. Ердем мен Мәржабия Құлжабайдың байлығына қызығып өзінің қарындасын Айнұрды Құлжабайға беруге шешім қабылдайды. Бірақ Айнұр өлсем де келіспеймін деп келіспейді олардың ұсынысына Құлжабайдың. Сонда да Нұрғабылдың қызы Гүлсім арқылы Айнұрды өз үйіне қонаққа шақыруға көндіреді, қонаққа баруға. Айнұр бірнеше күн сол ауылда
Нұрқабылдың үйінде Гүлсім екеуі сол жерде қонақта болады. Ал сол Айнұр қонаққа кеткен кезде мына жақта қалада Айнұр басқа жерге тұрмысқа шығып кетті деген сөз тарайды. Бұл сөз әрине Медеттің құлағына келіп жетеді. Медет өзі пистолетпен атып қол салмақшы болған кезде Зейнеп қарындас келіп қалып оны құтқарады. Ал бірақ Айнұр мына жақта ауылда қонақта жүріп соңғы күні Ақбала мен Нұрқабыл өзінің арам ойын амалға асыру мақсатында Гүлсімді алып шығып Құлжабай мен Айнұрды өз үйінде жеке қалдырады. Сол кезде алысып Айнұр келіспей Құлжабайдың бетінен қатты тістеп қарсылық көрсетеді. Гүлсім сонда да жүрегі сезіп ана үй көрші үйде қашып шығып келіп жастарды шақырып Айнұрды құтқарып алады. Айнұр бірнеше күн ауруханада жатып Медеттің қасына барады. Сонда Медет ешқандай тіл қатпастан оны менің үстімнен күлуге келді ғой бұл деген оймен жақтырмайды. Сол кезде артынан Зейнеп Медеттің қарнына кіріп келеді де Айнұрды үйден қуып шығады. Бірақ Айнұр қалаға кеткен сол күні Медеттің достары Жұмат, Ақтан олар ауылға барып Құлжабай мен Айнұрды сазайын береміз деп кеткен болатын. Ауылға барып ауылдың шетінде бір кісіге жолығып болған оқиғаны естіген соң олар артқа қайтады. Сөйтіп Медеттің үйіне тез жеткен кезде Айнұр қайда деген кезде Айнұр шығып кетті, мен қуып шықтым дейді Зейнеп. Ал сөйтіп жігіттер жүгіріп шығып қаладан Айнұрды тауып келеді. Айнұр мен Медет кездеседі. Сол кезде Жұмат Медетке кешірім сұрағын Айнұрдан деген кезде Медет жаңағы арбадан қатты нықтап ұстап арбаны итеріп жіберіп аяққа тұрады. Өз аяғын жайлап баса бастайды. Жиналған жұрт таң қалады. Сөйтіп екі жағынан демеп жолдастары Айнұр мен Медет соңында қосылады. Бұл романды мен оқып біздің қазақ жігіттерінің қаншалықты намысты, қаншалықты қиыншылықтарды жеңе біле алатын Медеттің бұл жерде ерлігіне таң қалдым. Және де Айнұрдың махаббат үшін күресін, өзінің арбап жаңа байлыққа қызығып ағасы мен жеңгесі түрлі айлаларды қолданғаны үшін бұл жерде соңында махаббат жеңіп шығады. Қазіргі жастарға өте үлгі боларлықтай роман деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет. Сізге сұрақ, кейіпкер Медеттің мінез құлқына сипаттама бере өтесіз бе? Оның болмысына. Медет өте ұқыпты, мәдениетті, өз анасын қатты құрметтейді. Анасына әрқашанда өзінің жетістіктерімен қуанта біледі. Сөйтіп өзінің заводта жұмыс істеп жүріп өзінің ұқыптылығымен, әділдігімен, еңбекқорлығымен өз таңбасына ие болады. Завод басшылығы оған таңбасын беріп жаңағы ауруханадан шыққан кезде зор құрметпен оған үй сыйлайды. Түсінікті, рахмет. Бақтияр ағай, арамыздан ажырамаңыз. Келесі қатысушымыз және соңғы біздің қатысушымыз Байбекова Айнұр апай, осындасыз ба? Естіліп тұр ма дауысым? Естіліп тұр, бастай беріңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқуға құштар мектеп жобасындағы кітапхан кітап оқу сайысының қатысушылары, барлығыңызға сәттілік. Мен Отырар ауданы Сейтқасым Әшіров атындағы жалпы орта мектебінің ағылшын тілі пәні мұғалімі Байбекова Айнұр. Менің қорғайтын кітабым жазушы Төлеген Қажыбаевтың «Қан кешу» повесті. Бұл «Қан кешу» повесінде халқымыздың басынан өткен нәубетті жылдар, яғни 1932-33 жылдардағы ашаршылық, аштық кезеңі және 1937 жылдардағы сталиндік қуғын сүргін бас кейіпкер Жасылбек Бекеновтың өмір зұламыттары арқылы шынайы көрініс бейне тапқан бұл кітап сондықтан «Қан кешу» деп аталады.
20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарда қазақ халқының, қазақ халқының, яғни қазақтардың басынан қуғын сүргін, қазақтардың қанын судай ағызды. Бұл қыңыр саясаттың салдарынан қазақ қарапайым халық есеңгіреп қан кешті. Бұл дүлей күш сауатсыз адамдардың қарапайым халықтардың құқын таптап еркін сүру өмірінен, еркін сүру күн көрісінен бас бостандығынан айырып, тарихта қазақта болмаған түрме атаулыны қазақ еліне жазаларын ажал зынданына айналдырды. Бұл кезде өмір сүрген, яғни осы ашаршылық кезінде өмір сүрген бір топ зиялы қауым өкілдері және ақын жазушылар өзінің елінен, жерінен жер аударылып, әйел балаларымен бірге қан кешті. Бұл 32-33 жылдардағы ашаршылық, шабындық егісінен айырылған, мал мүлкінен айырылған және азық-түлік салығы қазақ халқына жалпы ауыр тиді. Осындай зорлық, зорлықтарды көріп өскен қазақ халқының, яғни барлығы бірыңғай ашаршылыққа ұшырап босқын күй кешті. Осы кезеңде әрбір үйдің мал мүлкі тәркіленіп, қазақ халқы өмір сүріп отырған, яғни мал шаруашылығы, ауыл шаруашылығы күрт азайып, малдары азайып, терең күйзеліске ұшырады. Бұл аштыққа ұшыраған адамдарды саясаттың сойған күші не бір жауыздық, адам айтса сенгісіз әрекеттермен, яғни қырғынға ұшыратты. Міне ақын, міне жазушы Төлеген Қажыбаев осы қан кешу атты повесінде, яғни шындық жер бетіне, яғни шыға алмай қалған осындай қырғын бұлтартпас құжаттармен айқын нақты дәлелденген және баяндалған. Бұл шығарма талай боздақтың ұлы тұлғалардың есімдерін тірілтіп, әруақ аманат орындағанда ниетті білдіреді. Бұл шығармада басты кейіпкер Жасылек Бекенов пен оның әкесі Бекен, яғни қалқозының бредителі болған. Бұл кезде ашаршылық кезінде жалпы қазақ халқы, яғни жан сауғалап өзінің туған елін, жерін тастап басқа жаққа көші-қон аударған. Оның көбісі, яғни батыс Қазақстан облысынан көп қазақтар Қытай еліне, сонымен қатар Ресей елдеріне жер аударған. Осы ашаршылық кезінде бұл Жасылек әкесі, яғни қалқоздың бредителі болған Бекен Мұрза, әрбір үйден үкімет билігі, әрбір үйден мал мүлкін тәркілеген кезде бұл Жасылектің отбасында, яғни бірақ жылқы болған. Сол жылқыны тәркілеу барысында қалқоз бредителі Бекен, әкесі Бекен, яғни ол жылқыны бермей, өзінің жан жары әйеліне және Жасылектің артынан ерген інісі Есен мен қарындастары Гүлсім мен Гүлімге талғажау етіп отырыңдар деп баласын ертіп, өзінің Қазақстан атты алып мекенін, туған жерін тастап Краснояр өлкесіне, Түмен ормандарына тентіреп кетті. Бұл қазақ ол жақта, яғни керемет өмір күтіп тұрмаған болатын. Ол жақта Краснояр өлкесінде, яғни үлкен заводтар салынып, ол заводтарға қыш тасып, сонымен қатар жер кепелерді қазып өмір сүріп, сол Краснояр жерінде Жасылектің әкесі Бекен сол жақта оба ауырынан қайтыс болады. Өзінің үйінен кетер алдында уақытыңыз аяқталды. Қортындасаңыз. Қортындай келгенде мен бұл кітап оқу барысында Жасылек Бекеновтың өте ұлтжанды, яғни қазақ елі үшін, жері үшін деп тапжылмай қызмет етіп, сонымен қатар шындықты шырылдап айтып, соңында өзінің үйінде оралған кезде жаңағы анасының бауырларының болмағаны, шындықтың өзін өлгеннен кейін қайтыс болмай жатып, яғни шындығы ашылмай қалғаны маған қатты әсер етті. Бұл шындығы өзінің өлгеннен кейін қазақ халқы жалпы жақсы күн көре бастады. Түсінікті, рахмет. Сізге бір ғана сұрақ. Шығарма авторы Төлеген Қажыбаев қай өңірдің тумасы?
Төлеген Қажыбаев Ақмола облысында Чкалов ауданында дүниеге келген. 1942 жылы 12 желтоқсанда дүниеге келген. Бұл қан кешу атты повесінен бөлек Аран атты осында ашаршылық кезін ашына да ашы сипаттаған өте мықты туындылардың бірі Аран атты повесі де бар. Рахмет, арамыздан ажырамаңыз. Құрметті оқырман, көрермен, кітап сүйер қауым, бүгінгі біздің қатысушыларымыз өз кітаптарын қорғап бітті. Қазір алдарыңызға сауалнама шығады. Сол сауалнамада 5 қатысушының аты жөні және қорғаған кітабы жазылып тұр. Қай қатысушы өз кітабын дұрыс таңдай білген? Сөз сөйлеу мәнері, ойын жеткізуі, кітаптың ішіндегі мазмұнын аша білуіне баса мән берсе болады. Дауыс беру аяқталғанша біз қатысушыларымызды сөзге тартсақ, бізде кітапхан кітап оқу сайысында үнемі ашық сұхбаттар жүргізіледі түрлі тақырыптарда. Бүгінгі біздің талдайтын сұрағымыз, сіздер мектепте ұстазсыздар, үйде ата-анасыздар, қазіргі таңда талантты балалар өте көп. Бір іспен ғана шұғылданып тұрмайды, бірнеше іспен. Мектепке барады, одан шығып репетиторға барады, түрлі курстарға жазылады. Мысалы, бір басында бірнеше өнер бар. Бірақ сол қабілетін қайда жұмсарын білмей, өздері түрлі есікті қағып, немесе өз-өзін таппай жүреді. Осы кезде көп ата-аналар былай айтады: «Балам өте талантты, қарым-қабілеті мықты, қолынан көп іс келеді. Сөйте тұра ештеңе істегісі келмейді. Ол өзі не қалайтынын да білмейді». Осындай балдармен қандай жұмыс жасайсыздар? Микрофондарыңызды өшірмей қойсаңыздар болады. Камераларыңызды. Айта берсем бола ма? Әрине. Менде негізі тегін үйірме бар да, өзім былайша өзім үшін ашып қойғам да. Маған негізі оқушылармен жұмыс істеп, әр заманда тәжірибе жинаған өзіме ұнайды. Өйткені осы тақырыпқа тереңінен үңілген адамдардың бірімін. Өйткені ұстаз болғаннан кейін сен бұл тақырыпты жан-жақты түсіну керексің. Мысал ретінде мен сурет тақырыбы болған екен, мысал ретінде суреттен балаларды үйретемін. Негізі ұстаздың басты міндеті негізі шабыттандыру. Баланы үйрету емес, шабыттандыру бірінші кезекте. Егер де баланы шабыттандыра алсаң, ода шын мәнісінде ертен шығармашылық қасиеттер оянуы мүмкін. Егер де оны шабыттандыра алмасаң, сен қанша жақта оны мәжбүрлі қинасың, я оны ештеңеге үйрете алмайсың. Сол себепті мен бірінші кезекте баланы өзімен танысып, неге қызығатынын жайлап білуге тырысамын. Және де ештеңеге қызықпайды деген бала болмайды, ол өтірік. Бала әрқашанда бір нәрсеге қызығады, әрқашанда белгілі бір неге, ұғымға белгілі бір жерде ықпалымды жүреді. Мүмкін ол отбасының қасында немесе қасында адамдардың өміріне қызықпайтын шығар мүмкін. Мүмкін оның ойы басқа жақта шығар. Соны тауып, айқындап жұмыс жасау. Мысал ретінде мен мына көріп тұрғаныңыздай осы бүгінгі оқыған тақырыпта комикс дедім. Осындай комикстер жасадым. Осы комикстер не үшін керек? Өйткені бала жай ғана кітап оқыса жеткіліксіз. Бала ол белгілі бір оқыған ақпаратты оны неге шынай материалдық өмірге айналдыру керек. Әйтпесе ол жай ғана бос ақпарат болып қалады. Сол себепті баламен жұмыс жасаған кезде мен нақты түсінгенім, әрқашанда тәжірибе керек және білімін қолданатын белгілі бір орта керек. Сондай бір орта құрастыруға тырысамын. Мысал ретінде балаға белгілі бір кітап беремін де, енді осыған сәйкес біз комикс жасаймыз дейміз. Соған визуалды тұрғыда, мысал ретінде бейнелі тұрғыда соны көзіңе елестет. Соған белгілі бір кейіпкерлер құрастыр, сол кейіпкерлерге түр әлпет бер, оған белгілі бір мінез бер, сөйтіп-сөйтіп оған осы тақырыпқа тереңінен үңілуге мүмкіндік беремін. Ол кейін барып сен егер де осылай кітаптар оқып, осында нелер жұмыс істеген бала, ертен мысалы режиссурада, мысалы әдеби туынды жасаған кезде де музыка, ол міндетті түрде суретші болуға міндетті емес. Ол жай ғана өз ақпаратты шындыққа айналдыруға үйрене бастайды. Сол арқылы мысалы ретінде бала осындай комиксті жасау арқылы ол мысал ретін тек қана біреудің туындысын ғана емес, сөйтіп-сөйтіп ақпаратты жинау арқылы оның бойында осы мәдениеттің, осы ненің біздің әдебиеттің бойына сіңіріп, әптен сорпасын ішкеннен кейін осы өркениеттің
ол бала әрмен қарай соны үйіп төге бастайды көпшілікке. Сол кезден бастап баланың бойында шығармашылық қасиет ашыла бастайды. А жоқ жерден ештеңке шығу мүмкін емес. Міндетті түрде бірінші кезде ұстаздың міндеті сол бос ыдысқа бір нәрсе салу деп есептеймін. Осы белгілі бір ұғымды. Тамаша. Тағы кім қандай ой болса да? Мен айтып өтсем бола ма? Әрине. Мен әріптесім Санжар Мұрзан, әріптесім Санжар Мұрзаға қосыламын. Жаңаға баланы оқытуда, мысалы мен өз осы мектепте ағылшын тілі пәні, өзге ағылшын тілі пәні мұғалім болғандықтан өзге тілді үйрету барысында оқушылардың қызығушылығын, ағылшын тіліне деген қызығушылығын видеороликтер, яғни суреттер арқылы көрсетіп, оқушылардың танымдық қабілетін арттырып отырамын. Үнемі оларға сабақ барысында, яғни сабақ тақырыбын ашпас бұрын видеороликтер көрсетіп, сөздіктерді есінде жақсы қабылдап, есінде жақсы сақтап, яғни ары қарай оны сабақ барысында немесе күнделікті оқу барысында, яғни жақсы қолданып, есте сақтау үшін әдіс тәсілдер, яғни суреттер көрсету арқылы баланы, яғни кітап сабаққа деген қызығушылығын ашып отырамын. Рахмет. Я тағы кім қандай ой болса да? Және де мынау бірінші Санжар Мырза айтып кетті ғой, шабыттандыру керек ең бірінші деп. Иә, дұрыс, шабыттандыру керек. Ол шабыттану үшін ең алдымен балдарды қызықтыра білу керек. Қызықтыратын және де өзінің ортасын тауып беру керек балдардың. Деңгейі егер де жоғары оқушылар болатын болса, өзімен бәсекеге қабілетті, бәсекелесіп оқитын оқушылармен бірге оны топтап қосу керек. Сол кезде оқушылардың сол пәнге деген қызығушылығы. Содан кейін әрбір сабақ барысында оқушыларды мақтап, мадақтап, қолпаштап отыру маңызды. Және мұғалім сол оқушымен өзінің мейірімін көрсете біліп, дос екендігін сезіндірсе, әрбір оқушы сол пән барысында, жалпы қандай не пән болса да, сол пән барысында мұғалімнің мейірімін, өзіне дос екенін сезінсе, өзін еркін сезініп, сол пәнге деген қызығушылық артып, және де талпыныс артады деп ойлаймын мен. Өзім де соны қолданамын. Және мынау жас балаларды айтып отырсыздар ғой, мысалға бала кішкентай кезінен, мысалға үйдегі тәрбие мен мектептің тәрбиесі, мысалға үйде қалай тәрбие берсеңіз, мектепте мұғалімде өзімен дос бола білу, жаңа әріптесіме қосылам, мысалға балаларды кішкене балалармен кішкене, жаңа жас балаша сөйлесіп, орта буын мен орта буын жаңағы дос бола білу керек та, одан кейін жаңағы неге қызығатын баланың ойын біле отырып, баланы сол жаңа салаға салу керек. Мысалға сурет, мысалы кей кезде мен кітапханашы болғаннан кейін балалардан сұраймын, қандай не ертегіге қызығасыз, қандай кітапқа қызығасыз, мысалға сурет салу, мысалға кітапты оқи отырып, мысалға сол адамның бейнесін салады кей кезде балалар. Баланың ойын жаңа кішкентай кезінен аша білу керек та, сол кезде бала еркін өмірге талпына бастайды. Мысалы кей кезде балалар болады, тұйық жаңа сабақты да онша жаңағы білсе де, мұғалім сұрамаса жаңа үндемей отыра беретін. Сол балаларды жаңа кітап оқу арқылы біз тартып отырамыз кітапханаға. Тамаша. Бақтияр ағай, сөз соңы өзіңізден болсын. Әрбір бала өз қызығушылығы болады, әрине әрбір баланың сол қызығушылығын тауып, оны ары қарай дамытуымыз керек болады. Жеке жұмыс атқарып, олардың түрлі үйірмелерге қатыстырып, мысалы үшін дарынды оқушылармен жұмыс жасап, әрбір мұғалім ұстаз сол баланың ішкі дүниесіне кіріп, соны біліп көмектесе алсақ, бала ары қарай дамып, өзінің жаңа ішінде жасырынып жатқан таланттарын шығара алады деп ойлаймын, өзін көрсете алады деп. Түрлі кітаптар арқылы мынау осы жоба өте тамаша болды, оқушылардың қызығушылығы артып, кітапханада қазір біздің мектебімізде өте жақсы жолға қойылды бұл. Енді әрбір баланың келешегі біздің қолымызда ғой, тәрбиесіне де қарауымыз керек, тағы да олардың қызығушылығын арттырып, келешекте бір тұлға етіп тәрбиелеуге
Рахмет, Бақтияр ағай. Енді құрметті оқырман, көрермен, менің әріптестерім сауалнама нәтижесін алып келді. Барлығымыз бірге жеңімпазды анықтайық. Кім бірінші орын алды, кім екінші орын алды? Бізде кітап оқу сайысы үш кезеңнен тұрады. Апталық, айлық, жылдық кезеңдерден. Апталық жеңімпаз айлық кезеңге жолдама алады, айлық жеңімпаз жылдық кезеңге жолдама алады. Жылдық сайыста кітаптың ханы кім болғандығын барлығымыз бірге білетін боламыз. Ендеше кітап оқу сайысының 25-ші апталық шығарылымында жүлделі 3-ші орын алған Тоқсанбаев Санжар ағай. Санжар ағай, біз сізді Кітапхан кітап оқу сайысының 25-ші апталық шығарылымында жүлделі 2-ші орын алған Кітапхан кітап оқу сайысының апталық кезеңінде жеңімпаз атанып, айлық кезеңге жолдама алған Байбекова Айнұр апай. Айнұр апай, біз сізді Қазір алған Түркістан облысы адами әлеуетті дамыту басқармасы білім беру дамыту орталығының оқуға құштар мектеп жобасы аясында апталық сайысқа белсенді қатысып жеңімпаз атанғаны үшін Байбекова Айнұр апайды біз құттықтаймыз. Марапатыңыз құтты болсын. Және де біздің жүлдегерлерімізге сыйлығымыз бар. Жүлделі бірінші орын алған Байбекова Айнұр апайымызға Анжела Дапорттың табандылық кітабын сыйға тартып өтеміз. Жүлделі екінші орын алған Қалмұдденов Бақтияр ағайға мазмұндама баспасының тәрбие кітабын сыйға тартып өтеміз. Жүлделі үшінші орын алған Тоқсанбаев Санжар ағайға отбасы хрестоматиясының балалықтан даналыққа кітабын сыйға тартып өтетін боламыз. Жүлделеріңіз құтты болсын. Қазір сауалнама шығады алдарыңызға. Мінекей, Тоқсанбаев Санжар ағай 17% дауыс жинаған, Момбекова Бибі Фатима апай 15% дауыс жинаған, Төлен Жансая 11%, Қалмұдденов Бақтияр 22%, Байбекова Айнұр 36% дауыс жинаған екен. Мінекей, сауалнама нәтижесі осыны көрсетіп тұр. Құрметті оқырман, көрермен, таңдауды жасаған өздеріңіз, ендеше Айнұр апайды біз айлық кезеңде күтетін боламыз. Қатысқан барша қатысушыларға біз алғысымызды білдіреміз. Кітап оқығандыкі, білім тоқығандыкі. Кітап оқу жүріңіздер, сау саламатта болыңыздар.